Ақтөбе шетіндегі Ақжар ауылы тұрғындары 20 жыл бойы жол мәселесі шешілмегеніне өкпелі. Облыс орталығында тұрсақта асфальт төселмеген қара жолдан шаршадық деп отыр. Дегенмен ауылдағы барлық көшенің жолын салуға жоба құжаттары дайындалған. Бірақ шенеуніктер жылына бірер көшеден қамтымасақ, барлығын бір мезетте салуға ақша жоқ деп ақталады. Ақтөбе іргесіндегі Ақжар 2 елді мекенінде 10 мыңға тарта тұрғын тұрады. Мұндағы 64 көшенің тек орталық 3 көшесіне кезінде 10 жылдай бұрын асфальт төселген. Одан кейін жергілікті билік бізді мүлдем ұмытып кетті деп ашынады тұрғындар. Таң атысымен мектеп жанына жиналған ақжарлықтардың айтары көп. Басты мәселе жол. Көктем мен күзде батпаққа батып қатынасын қиындайды деп отыр. Облыс орталығының тұрғыны деген атымыз болмаса, шалғайдағы ауылдан артықшылығымыз жоқ деп налыйды. Қайғы үшін қарасаң да бізде асфальт жоқ. Жоқ міне. Енді ол осыдан 10 жыл бұрын салынған асфальттар міне мына көше болды төмен қарай. Біз сонда не қаяқта қалдық біз сонда? Қала городской пропискі деп айтады бізді болды. Жолымыз өте нашар бізде салынбаған. 2006 жылы кірген автобус міне бір көшемен айналады да кейін қарата шығады. Ол қаншама қазір халық деген үлкейіп кетті. Жолымыз үлкен қазір. Ауылымыз үлкен. Ақжар 2 тұрғындарымен кездесуге келген әкімдіктегілер ауылдағы барлық жолға бір мезетте асфальт төсеу мүмкін емес деп отыр. Ол үшін 11 миллиард теңге ақша керек. Қазынадан мұншама қаржы табылмайды деп ақталады. Сондықтан биыл тек 3 көшенің жолын салып, қалған көшелердің жайын кейін ойламақшы. Ақжар 2 елді мекенінде жобалық сметалық құжаттамалар барлығы экспертизаны өтіп дайын. Жоба жасақталды. Жыл соңына дейін 3 көшені қамтып, жолдар салынатын болады. Және де кезеңмен қаражат көзінің бөлуіне байланысты осы жобалар қолға алынып, жалғасын табатын болады. Тұрғындар 3 көшенің жолының салынатынына да шүкіршілік дейді. Тек келесі жылы шенеуніктер айтқанынан тайқып, қайта жоламай кетеме деп қорқады. Жаңалығы ғаш Данияр Мейрамбекұлы, КТК, Ақтөбеден.